Ал Сингапурда полицейлер тәртіпке бағынбаған адамды атып өлтірді. Оқыс оқиға қауіпсіздік мәселелер жөнінде форум өтіп жатқан қонақ үй маңында болған. Тәртіп сақшылары қызыл түсті көлікті Шангрила кешені жанындағы бақылау бекетінде тоқтатады. Машинаны тексермек болған полицейлердің талабына бағынбаған үш ер адам оқиға орнынан ізін суытпақ болады. Полицейлер шаудырған оқ көлік жүргізушісіне тиді, жанындағы екі ер адам қамалды. Тәртіп бұзғандардың үшеуі де Сингапур тұрғыны. Ал көлікті тіндіген құқық қорғау қызметкерлері оралған ұнтақ тапты.